Семейде су үшін жылдап ақы төлемейтіндер көбейіп кетті. Салдарынан қала бойынша тұрғындардың қарызы 122 миллион теңгеге жеткен. Енді мамандар ескертуге құлақ аспайтындардың үйін мәжбүрлі түрде судан ажыратуда. Жан ұшырып жүрген мына кісі борышкердің көршісі. Суға қарыз тұрғынның өзі үйде жоқ, берешегі 40 мың теңгеге жеткен. Сот су ақысын өту туралы шешімде шығарыпты, алайда нәтиже жоқ. Сондықтан Семей су арнасының мамандары үйдің іргесіндегі су құбырын қазып құюға мәжбүр. Заң талаптарына сәйкес ауқымды жұмыстар жүргізіледі, себебі алдын ала ескерту беріледі, содан кейін сот шешімдері арқылы, сот орындаушылары арқылы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір Семейдегі жекеменшік сектордағы тұрғындардың берешегі 42 миллион теңге. Үйлердің біразына су талапқа сай жеткізілмеген. Арнайы есептеуіш құралдарын орнатпай, жер астымен жасырын құбыр тартқандар көп. Осылай ақы төлеуден жалтарады. Жеткізбеу керек бұған, жеткізбеу керек. Алдын ала төлеп тұру керек. Бірнеше айға бірақ төлеп түсе керек қой. Қазір ұшақ бар, қорықпайда болды. Ал қаладағы көпқабатты үйлердегі тұрғындардың су үшін қарызы 80 миллион теңге. Мамандар оларды да мәжбүрлеп төлетуде. Қарызды өтемегендердің пәтерінде арнайы құрылғы мен кәріз жүйесінің қызметі уақытша тоқтатылды. Мамандар борышкерлерден 16 миллион теңгені сот шешімімен өндіріп алуы тиіс. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.